Либерияда Эбола безгегін жұқтырғандар саны бірінші рет азайып отыр. Шекарасыз дәрігерлер ұйымы осындай мәлімет келтіреді. Ел астанасы Монровияда 250 орын бар ауруханада 50 науқасқаны қалған. Ал Либерияның солтүстігінде қауіпті вирус жұқтырғандар мүлде қалмаған. Алайда мамандар қуануға әлі ерте дейді. Өйткені бұған дейін көрші ел Гвинеяда науқастардың саны азайып, кейін эпидемия көп ұзамай қайта өршіген еді. Естеріңізге салайық, әлемді дүрліктірген Эбола безгегіне 6600-ден астам адам шалдықты, құрбандардың саны 2766 адамға жетті.